Дипломмен ауылға аттанған жастар қарызға белшесінен батты. Алматы облысында мемлекеттік бағдарлама бойынша несие алып, баспаналы болғандардың осы уақытқа дейін мерзімі өткен қарыздары көбейіп кеткен. Өсім жөнде бір ретте хабарлама алмаған тұрғындар мұндай соманың қайдан шыққанын білмейді ал. Себебі жыл сайын әкімдік айтқан қарыздарын төлеп жүрген. Қордаланған мәселенің мән-жайын тілшіміз Бауыржан Жақсымбет тарқатады. Ерназ Баритов 2014 жылы дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жұбайы екеуі 2 миллион 700 мыңнан несие алған. Кеген ауданынан үй алған жас отбасы осыған дейін уақытылы төлеп келген. Тіпті жыл сайын 90-да аудан әкімдігі жіберген қарыздарын да өтеп, алаңсыз жүріпті. Алайда осы жылдың ақпанында мерзім өткен қарызын көріп жағасын ұстап отыр. Тіпті ешқандай хабарламаның келмегендігіне де наразы. Аудандық әкімдікте таза болғанмен ауыл шаруашылығына қолдау көрсететін қор айда аспаннан шығарып 700 мың теңгеге қарыз екендігін хабарлаған. Ай сайын өсетін 85 теңге, 123 теңге, 171 теңге, 172 теңге. Оны жыл сайын айтып тұрса бізге біз төлеп тастаймыз ғой. Жарайды, 50 мың ақша болса қарсыз төлеп тастаймыз. Шулатпай не істемей. Мен 700 мың ақша деген менде жоқ. Бұл тек Ерназ Баритовтың ғана басындағы мәселе емес. Осы сияқты жүздеген адам қор алдында. Ал Кеген ауданы әкімдігінен келген өкіл ауданның енді қайтадан құрылғанын айтып, барлығын Райымбек өңіріне сілтеді. Қазіргі мысалы ол алынды дұрыс Райымбек ауданының әкімі арқылы қарыз беруші Райымбек ауданының әкімі. А біз Кеген ауданы. Бірақ та біз енді соған көмектесейік. Райымбек ауданына жаңағы қайтып айтқан кредитер болса, ықпалды сияқты деген мақсат. Енді жаңағы мекемелерге ескерту жасаймыз, чтобы уақытында аудару жөнінде жеке адамдармен сөйлесеміз. Ал несие берген қор қызметкерлері мұндай қарыздың пайда болуына қаражаттың мерзімінде түспеуі дейді. Себебі бағдарлама арқылы несие алғандардың басым бөлігі жергілікті бухгалтерияның айлықтарынан ұстауына келісім берген. Ал қарызды төлеу мерзімі әртүрлі болғандықтан кейбіреулерінікі кешіктіріліп төленген. Бұл сельская ипотека дипломмен ауылға бағдарламасы. Дипломмен ауылға бағдарламасы болғасын, әр несие алушы өзінің міндетін толықтай орындау керек. Мен соны бір нәрсені түсінемін. Несие алдың ба, мойныңмен алған нәрсені қолмен көтеру керек. Сондықтан ол жаңа былайша айтқанда бәрін айтты бірін айт, айналып келгенде несиені төлейтін мәселені шешетін тек қана несие алушының өзі. Қалай болғанда да мемлекеттік бағдарлама арқылы баспаналы болғандар қомақты соманы төлеуге қауқарсыз. Осы уақытқа дейін ескерту қағазын алмағандар бұл іске кімнің кінәлі екендігін анықтау үшін сотқа да жүгінеміз деп отыр. Бауыржан Жақсымбет, Қайрат Зиябек, КТК, Алматы.